Кеш жарық Тәлім ТВ арнасының көрермендері, эфирде маңызды мәселе. Біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі біздің талқылайтын тақырыбымыз өте өзекті әрі қызықты. Ел арасында мынандай бір қауесеттер тарап жүр. Аффирмацияға сеніңіз, себебі ол адамды байытудың бірден бір жолы дейді. Енді бірі осыған сенсе, бірі аффирмация өтірік дейді. Сонымен аффирмация дегеніміз рас па? Деп аталады бүгінгі тақырыбымыз. Ендіше студиямыздың қонақтарымен сіздер таныстырып өтейін. Ислам танушы Елбек Тасболатұлы және де психолог Ұлмекен Сәндібекқызы. Қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырыбымыз енді аффирмация дұрыс па деп аталады. Аффирмация дұрыс па бұрыс па дегенге келмес бұрын ең алдымен енді шариғи көзқараспен және де психологтардың көзқарасымен бір өлшеп біліп алайықшы. Аффирмация дегеніміз не? Осыны тоқталайық. Аффирмация дегеніміз бұл латын тілінен аударғанда негізі түп аудармасы бұл бекіту сөздері. Яғни өзін өзі сендіру, өзін өзі иландыру деген мағынаны білдіреді. Қандай да бір сөзді қайталау арқылы өзінің жаңағы бейсанасына сөздерді орнықтырып, осы арқылы адамның өміріне өзгешелік алып келу деп түсіндіреді. Яғни жоқ нәрсені бар деп өз өзін сендіру. Жоқ нәрсені сендіріп, өзін өзі солай иландыру мақсатында өміріне бір қандай да бір таңғажайып нәрселерді алып келу. Енді бұл жаңа бекіту деп жатсыз ғой, енді жаңа латын тіліне аударғанда тағы бір нұсқасында осы аффирмация қалай шықты десе, 20-шы ғасырдың басында бұл ұғым адамды жаңағы өз өзін көтеруі, еңсесін көтеруі, өз өзін бір жақсы көңіл күйге алып келуі барысында сол мақсатта осы аффирмация ұғымы шыққан екен. Жаңағы адамның сал суға кетіп бір көңіл күйі болмай жүдеп жабырқап жүрген кезінде мен мықтымын, мен күштімін, бұндай нәрсеге жаңағы көңіл күйін түсіруге болмайды деген сияқты адам өз өзін көтеру мақсатында шыққан нәрсе екен. Кейіннен психология ғылымының бір саласы болып бекітіліп армандарды орындаушы құрал ретінде пайдаланылып кетті да бұл көп жағдайда. Енді осыны шариғатымыз не дейді жалпы, сіз қалай түсінесіз аффирмация дегенді? Аффирмация енді анықтамасы белгілі болып тұр. Ал енді шариғатымызда осы аффирмацияның талдай келе қаратын болсақ, ұштасатын тұстары бар, ұштаспайтын тұстары бар. Енді ұштасатын тұстары мына жақсы ой. Иә? Аллаға деген демесе жалпы адамның санасының жақсы ойда болуы, оптимизм дейміз ғой, былайша айтқанда бір жақсы көзқараспен қарау, бұл дін құптайтын нәрсе. Сонымен қоса былайша айтқанда үмітті болуы адамның. Мысалы Саид бин Мусайб деген үлкен табиғи ғалым бар. Сол кісінің бір дұғасы бар екен. Я Раббым, өзің жайында жақсы ойда болуды сұраймын дейді. Және өзіңе шынайы тәуекел етуді сұраймын дейді. Демек Аллаға шынайы тәуекел ету, Алла жайында жақсы ойда болу мұсылманның міндеті. Мысалы пайғамбарымыздың сөзінде хадисте құдысы дейміз. Алла Тағала сол өзінің бір сөзінде айтады, хадис арқылы жеткен хадисте құдысыда, мен пендемнің ойлағандаймын дейді. Пендемнің ойлағандаймын. Осы тұстарынан қарағанда жақсы ойға итермелеу бұл дінге ұштасады. Иә, дінге ұштасады. Алла Тағала үлкен мақсаттарды жақсы көреді дейді. Төмен ниеттерді, мақсаттарды ұнатпайды дейді. Осы ойдың түзеу болуы, жақсы болуы жақсы. Бірақ екінші жағы, енді шығу тегі батыс өңірінен немесе батыс елдерінен шықты деп ойлаймыз. Батыс елдерінен кейбір бір видеоларға бір көзім түскен еді. Ол жерде осы аффирмация немесе осыған ұқсас мағыналарда мына әлем өздігінен жаратылды деген, яғни Аллаға қатыстырмайтын адамдардың бір сөзінде көріп едім. Демек бұл мысалы қарасақ, ойдың немесе адамның сөзінің немесе жазуының сол қалаған нәрсесінің болып қалуына әсер етеуін немесе соны бір үміт еткендейсіз. Адам демек сол пайданы, үмітін неден күтеді десе, сол өзінің айтқан сөзінен немесе өзінің жазған жазуынан, иә, немесе ойынан. Ал енді бізде дінімізде себепке негізделу бар. Мысалы пайғамбарымыз айтады, бір кісі сұрайды ғой сахаба, я Алланың елшісі, түйемді байлап тәуекел етейін ба, байламай тәуекел етейін ба деген кезде пайғамбарымыз айтады, түйеңді байла да Аллаға тәуекел ет дейді.
Yani жоғалып кетип, қашып кетуінен сен себебін жаса, ары қарай да Аллаһтан амандығын тіле деп Аллаға тәуекел етуді сұрайды. Сондықтан мына себепті сүйенет мұсылман, бірақ себептің өзі сол мысалы хадистегі айтқанда түйені қорғайды деп есептемейміз. Мына байлап қою немесе жеп түйені қорғайды деп есептемейміз мұсылманшылықта. Бәлкім ол себеп қана нәтижені беретін Алла. Ya emdelemiz, dəri işemiz, ol dəri işu sebep bolsa, nəşesin, emde beretin Allah. Sondan, afirmasiyada bul jerde Allah Taala'ga baylanbagandıktan, ya meselenin töbü. Kim beredi degende, oyunan süyünüp kalu mümkün. Jazuunan kütüp kalu mümkün. Allah'ın kospau mümkün. Paygambarımız aytat, kes kelgen is, Allahsız bastalsa deydi. Bismillahsız bastalsa, ol berekesiz bolat deydi. Nəşesiz bolat deydi. Sonuçtan bu cildeki afirmasyonun cayında dinge kezirge görünüşüne karaytın bolsak, cahsı oyga kazıktırganı cahsa bırak Allah'a baylanbağanı bu tek kana sebeptin özünün neçiye kütkeni bu şariğatımıza karşı bu bizeptilnet. Cahsa yanda kezir olsa tavukel cayına ta da kelimiz cahsa etip kaldınız. Bir nesi sorayın şu olmayken hanım. Mesela vizualizasyon degen bari elestetu şok narsen. Jäne afirmasyon. Ойша бар деп сендіру өзіңді. Осы екеуі егіз ұғым ба әлде бөлек нәрсе ма? Бірге жүре ме? Визуализацияда, аффирмацияда екеуі де сол менің ойымша осы эзотерика. NLP деген ғылым бар, өздеріңіз білесіздер, ол бағыты. NLP-да осы тіл арқылы, сөйлеу арқылы адам сендіру ғой. Ал визуализация дегеніміз оны аудиал кинестетик деп жатамыз ғой. Визуал деген сияқты. Визуалда мысалға оның көзіне қарап отырып, картинамен қарап отырып, өзінің ойындағы нәрсені іске асыру. Бұл адамның тыныштық жағдайында іске асады. Мысалға медитация жасаған кезінде қандай да бір тыныс алуын реттеп, сондай өзін бір сол сәтте елестетіп, бір сезімдерін іске қосады. Бірақ енді мен бұл жерде психологиялық жағынан айтатын болсам, психолог маман ретінде мен бұл аффирмация жағын қолдамаймын, өйткені адамның шынайы өмірінен алыстау деп білемін. Өйткені өздеріңіз білесіздер, адам өзін қандай да бір қорғансызбын, мен керемет заманда өмір сүріп жатырмын, андай бақытты өмірде өмір сүріп жатырмын деп айтады да сөзімен, иә, мысалға. Бірақ дегенмен де оның көз қарасы мысалға өмірде кездеседі, қазіргі қоғамда кездесіп жатқан зорлық-зомбылық та кездесіп жатыр, сатқындық та немесе ұрлық-қарлық та кездесіп жатыр. Бірақ оған қарамайды да адам жоқ, мен керемет өмірде жаңағыдай таңғажайып өмірде сүріп жатырмын деп өзін алдайды. Сол кезде адамда кереғар пікір пайда болады да. Сол үшін бұл жерде қатты қиялдай бермей, осы қазір және осында принципін ұстанып, шынайы өмірде болған дұрыс деп ойлаймын. Ал аффирмация жаңағыдай сөзбен адамды өзін сендіру, оның барлығы жаңағыдай болмассыз біз таңғажайып бір өмірге алып барады да, және адамды бір ересек өмірден емес, бір балалық сәтте жүргенде елестетіреді. Яғни өз өзін жоқ нәрсеге бар деп сендіріп, бір рамканың ішіне қамап қою ғой. Енді қараңызшы, аффирмацияны қолдайтын сіздің енді психолог болғаннан кейін басқа да әріптестеріңіз көп қой. Аффирмацияны қолдайтын психолог мамандар өте көп негізі. Не себепті олар не қызықтырады? Осы әлде расымен жүзеге асқаннан кейін. Аффирмация дегенде мен қолдайтын бір тұстары бар, ол деген енді жақсы сөз. Жақсы сөз жарым ырыс деген нәрсе бар, ол дінде де бар, иә, мысалы адамның аузынан негізі әр сәтте жақсы нәрсе шығу керек. Ал енді мен осы бекіту сөздерін қолданатын сәттерім ол ауыр депрессияда жатқан адам, мысалға өмірінен үміт үзген, ешқандай көрмейтін, жақсылықты көрмейтін, тек негативті ойларда, оларға вот керек арлу үшін ғана, ол бір аздаған уақытқа ғана керек. Мысалға тіпті осы аффирмациялық сөздер, мен денім сау, менің денім сау, денсаулығым мықты деген сөздер, мына тіпті обыр ауруының төртінші, үшінші стадиясындағы дерттен де алып шыққан сәттер бар. Бірақ енді бұл кезде қазіргі сәттегі енді бәрі қолданып жүрген ол аффирмациялар деген адамды бір шынайылықтан алып кету, жаңағы бейсананы дамыту ғой, былай қарағанда бейсананы дамытқанда да бұл жерде бізде сана және бейсана болып бөлінеді ғой. Осы жерде түсіну керек те халық,
бейсананы біз өзіміз реттей аламыз, е? Бірақ бізде сознание, мысалға сана дегенде, мысалға күнделікті біздің осы күнделікті өміріміздегі болып жатқан жағдайлар, нені көреміз, нені қабылдаймыз. Ал сана ол тек қазіргі болып жатқан жағдайды ғана алады, ал басқа бөлшектерін бейсанаға лақтырады. Ал бейсанада ол қалады. Бейсанада жатқаннан кейін мысалға әрбір адам күнделікті оянады да айтады: "Мен бүгін спортпен шұғылданамын" дейді. Бірақ күнделікті тұрғысы келеді, сағат 10-да тұрады, мысалы 8-де тұрғысы келеді, 10-да тұрады. Неге? Өйткені бейсанада жатқан түсінік ол адамның жаңағыдай бұрыннан келе жатқан жалқаулығы. Сол үшін қандай да бір аффирмацияны орындамас бұрын, ол аффирмацияның мағынасын, мәнін түсініп алып, мысалға қандай да бір әрекет жасағыңыз келсе, ішкі ресурсты дамытқан дұрыс. Баяғы травмалармен жұмыс жасаған дұрыс. Сонда ғана аффирмация іске асады. Ал егер отырып, ой, мен қазір баймын, менің қолымда қаншама ақша бар, менің астымда көлігім бар деп осы шақта айтады ғой, оның барлығы орындалмайды, өйткені адам әрекет жасамаса. Мынау біршама адамдар жалпы қоғамда екіге бөлінеді ғой. Енді дінге қызмет етіп жүрген, дін жолында мынау Құдаймен қарым-қатынасы түзу десек те болатын шығар. Осындай кісілерді сырт көзсінші енді кейбір адамдарымыз ұқпай асыра сілтеп былай айтады да, осы жаңағы дін жолында жүрген кісілер жаңағы өзіңіз айтпақшы тәуекелшіл, Құдайға тәуекел етіп қана қойып, ісінің бәрін Аллаға тапсырып, ары қарай ештеңе істемейді бұлар. Бұл дұрыс емес деп мысалы да айтып жатады. Біз мынау дін жолында жүрген кісілер тек қана осылай ғана көреді екен. Аллаға тәуекел етіп, Құдайға ісін тапсырды, болды сонымен. Нәтиже күтіп жата береді деп. Енді осы орайда тәуекелді бір толып түсіндіріп айтып беріңізші, ашығырақ. Негізі орынды сұрақ қойдыңыз. Мынау тәуекел демекші, тәуекелдің шарттары бар екен. Тәуекелдің шарттарын пайғамбарымыздың сөзімен ашықтайтын болсақ, ол кісі бір сөзінде айтады: "Сен ешқашан өлмейтіндей өмір сүр" дейді. Және қазір өліп қалатындай ақыретіңе дайындал дейді. Міне осы алтын екі қағида. Өлмейтіндей өмір сүру деген не? Яғни өмір тіршілігін жаса. Өзіңе, отбасыңа, еліңе, бүкіл әлемге пайдалы нәрселермен айналыс. Артынан із қалдыр. Мына қиямет қазір басталып қалады десе, бір ағаш егіп кетіңдер дейді пайғамбарымыз. Сондықтан пайғамбарымыздың дініміздің тағылымын қарайтын болсақ, әрқашан адамды әрекетке итермелейді. Бірақ әрекетіміз, мынандай екінші жағы, әрекетіміз ол біз істейміз, бірақ нәтиже шынымен өзінен өзі бола ма деген нәрсе. Егін егеміз, егінді өсіретін кім? Әлбетте Алла. Құдай сақтасын, жайында құрғақшылық болмаса, әртүрлі апаттан сақтайтын кім? Алла Тағала. Бәрін түбі нәтижесін беретін Алла Тағала екен. Сондықтан тәуекел деп жатып алу әрекетсіздік, бұл дінді бұрмалаушылық. Ал енді шынай тәуекел, сен себебін жасайсың, жоғарыда айтқан түйеміздің мәселесінде. Әрбір себебін, шарттарын орындағаннан кейін нәтижені Алладан күтесің. Ал енді ешқандай себепті орындамай, ешқандай бір әрекетке бармай, бәрін Алладан күтемін десең, бұл сенің өзің алдауың. Аффирмация демекші, демек бұл да сол ұғымға сәйкес келеді. Яғни сен әрекет жасауың керек. Себебін жасауың керек. Өйткені мына адамда Алла Тағала берген күш-қуат бар, энергия көзі бар. Мысалы, Алла Тағала күш-қуат берді, ақыл сана берді. Соны орынды жерге пайдаланып, уақытыңды үнемдеп, сондай бір жақсылықтарға әрекет жасауың керек. Артынан Алла Тағаладан дұға тілеуің керек екен. Сондықтан мына аффирмация демекші, аффирмация жетілмей қалған бір идеология деп ойлаймын. Жетілуі қандай десе, жетілуі соны Аллаға байлау. Аллам, мен бақытты болғым келеді, бай болғым келеді, қуатты болғым келеді. Пайғамбарымыздың сөзінде сендер бәр нәрсені Алладан сұраңдар дейді. Тіпті аяқ киімнің бауын да Алладан сұраңдар дейді. Сондықтан Алла Тағала Құран Кәрімде айтады, егер бір іске бел болсаң, Аллаға тәуекел ет дейді. Яғни себебін жасағаннан кейін Аллаға тәуекел ет, Алладан сұра. Мына ислам әлемінің үлкен ғалымдарының бірі айтады, тіпті сен Алламен сөйлес дейді. Кейбірде дұға жасай беру ыңғайсызданатын адамдар бар, мұсылмандар мысалы. Сол кезде сен қолыңды көтермей ақ, Аллам, мен осы жерге бара жатырмын, немесе осы іске жаңағы аттанып жатырмын, осы нәтижесін өзім оң қыл деп себепке кірісу екен. Сол тәуекел демекші, демек тәуекеліміз
Soğur tavakil bulma gerek. Biz dinimiz bu soğur tavakilden bizde tiyat. Ya, mına künanı casab casab alıp, ya Allah'ım, ya Allah degen ne deyit? Ya, mına danalarımız. Sen son sebebin jasa deyit. Yani amalın jasa, künadan saq bol, birugünün alajıbın attaudan saq bol. Odan keyin, ya Allah'ım beni keşire gör, men jarlıqay görgü desen, mine osu orında sanaga konumda bolat deyit. Jaksa tüsünükte, endi jalpı ər isti, mına o, jaratkanga baylau, soğan tapsıru, ereketin jasau degen meselen aittiniz. Bul tüsünükte nersi, adam mına Kudayga baylasa isin. Bu енді тәуекелге жатты, я? Ал енді аффирмациямен айналысатын кісілер. Бұлар жақсы, мен бай болғым келеді. Мен бақыттым деп айтты, бірақ ар жағын кімге байлайды? Ар жағын өзіне байлайды. Өз әрекет етеді. Ақша табу үшін еңбектенеді. Егер арық болғысы келсе, күнде арықпын деп жүргеннен адам азбайды ғой. Сол сияқты күнделікті 2 литр су ішеді. Спортпен шұғылданады, денесін күтінеді, солай. Айтып ал, әрекетін жасау керек. Әрекет жасайды, нақты өзіне талап қояды, соны жасау үшін, содан кейін нәтижесінде өзінің керегін алады. Нақты әрекетке байланысты. Достарыңыздың, құрбы-құрдастарыңыздың арасында осы аффирмациямен айналысатын адамдар бар ма? Шыңыз айтыңызшы. Маған негізі клиенттер келгенде психологиялық кеңеске осындай тренингтерге бардым. Бардым, содан кейін аффирмациялар айттым, мүлдем көмектеспейді деп маған шағымданатын клиенттер өте көп. Бірақ оның астарын қарайтын болсақ, ол қанша жерден аффирмация айтса да, адамның ішкі түбінде қорқыныш тұрса, мысалға. Расымен де жаңағыдай өзіне сенімсіздік, балалық шақтан қалған мәселелер, травмалар болса, ол қанша жерден қазір мен әдемімін, мен бақыттымын деп айтса да, астындағы жарасы емделмесе, ешқандай да нәтиже болмайды. Сол үшін біздің психикамыз қалай қалыптасқан, саға біз қандай да бір мәселені көрген кезде, қандай да бір адамды көрген кезде, бізде бейсана дейді ғой, бейсанада егер мысалға байлықты айтып жатады ғой қазір, бейсанада мысалға барлығы айтады, ой мен қазір байып кетем, мен бұлай айтсам байып кетем. Қайдағы байлық ол, мысалға түп атасында ата-анасы бала кезінен бастап, ой біз осы жармаймыз, біз байлықтан, байлық қорлық ол, бай адамдар олар жаңағыдай жаман адамдар, байытын тек жаңағы жаман кісілер байыды, солай ақша қолдың кірі деген сөздерді миына кәдімгідей орнатып алған адам қайдағы байлық болады. Ол бай болғанның өзінде де тіпті осы байқап жатамыз, статистикаға қарасақ та, қазіргі клиенттерге де қарасақ та, қанша жерден ақшасы бар, бірақ іші психологиялық жағынан да кедейлік байқалып тұрады. Ол өйткені көрініп тұрады, өйткені ол түпкі санасында ол кедей адам. Сол үшін оны түп тамырын ақтармайынша, мен байып кетемін, мен сондай керемет болып кетемін деген ол жай ғана алдау. Оны түсіну керек деп ойлаймын қазіргі сәтте, 21-ші ғасыр ғой. Мынау аффирмация өзі жаңа рет-рет бар ғой орындалатын. Қалай жүзеге асады ол? Жүзеге асқанда қандай да бір сөздері бар ма? Арнайы сөздер дегенде ол аффирмацияны айтқан кезде нақты осы шақпен жазу керек деп айтады. Болашақта емес, иә, болашақ. Өткен шақ жарамайды. Өткен шақ жарамайды. Өткен біздің миымыз қабылдаған кезде өткен нәрсені өтті деп қабылдайды. Болашақта әлі болған жоқ, сол үшін осы шақта жазады. Осы шақта жазғанда да күнделікті айту керек деп айтады. Бірақ кейбір сәттерде осы қағазға жазу деген айтады. Қағазға жазу керек деп. Мен бірақ осы қағазға жазу жағын жаңа 50% қолдаймын. Қағазға жазып қойып қойған жағдайда адам несіне түсіріп тұрады, не істеу керек екенін. Сондайда қана ол іске асуы мүмкін аффирмациясы. Ал егер оны күнде айтқаннан, егер әрекет жасамаса, нәтиже болмаса, ол әрине дұрыс емес. Ол уже адамның кәдімгідей дұрыс емес қасиеті болып табылады. Сол үшін әр кезекте егер бір нәрсені жасағыңыз келсе, міндетті түрде қағазға түсірген дұрыс. Өзіңіз көргеніңіз. Жақсы, енді ол қағазға түсіргенде мысалы не деп жазып қою керек? Кімдер жазып қою керек қағазға? Қазір аффирмацияның тәсілі былай ғой, мысалға көбісі айтады ғой, мен жаңағыдай машинам болған қалай, мен осындай байлықты қалаймын деп қалау арқылы жазудың қажеті жоқ дейді. Содан кейін жаңағыдай қалай дейді, болмаса екен деген сияқты емес, нақты жазу керек екен. Мен осындай маркадағы көлікпен жүргізіп жүрмін.
осындай көлікті машинамен жүргізіп жүрмін деп осы шақта жазу керек. Осындайсына мен қаражатымның количествосын жазасыз, оның санын, мөлшерін жазасыз. Менің айлық табысым. Айлық табысын нақты жазу керек. Бірақ кей кезде осы аффирмацияның бір адамды қинайтын жері көбісі айтатыны жаңа рамкаға салады дейді. Мынадай-мынадай уақытқа деп. Енді бұл жерде расымен де Аллаға бір серік қосқандай болып табылады, өйткені бір қандай да бір уақытта мен осындай қылып байып кетуім керек деп. А егер сол баймаған жағдайда мысалға адамда расымен де күйзеліс пайда болады осы. Яғни сол 2021-дің мысалы қазір 2021 болса, 2022-нің қаңтарының 3-ші қаңтарда мен осындай көлік аламын деп жазып қояды. Содан кейін қаңтар қайда қаңтар болады, қаңтарда машина жоқ, содан кейін отырады. Қайда машина, содан кейін адамның көңіл күйі бұзылады. Содан кейін уже адамда депрессияға ұшырауы мүмкін. Сол үшін бұл жерде алдама, өзін өзі алдамас үшін кішкене шынайы өмірге осы шақта өмір сүрген дұрыс. Расымен әрекет ет, тәуекел ет, жұмыс жаса, еңбек ет, әрі қарай уже расымен де. Бірақ мына сөздерді дұрыс таңдаған дұрыс, өйткені біз айтамыз, күнделікті жағымсыз сөздерді, негативті сөздерді болмайды, болмайды дей бергеннен хотя бы жақсы сөздер айтқызсаңыз, ол да өзіңіздің көңіліңізге, психоэмоционалды жағдайыңызға жақсы әсер етеді. Жоқ деп айтпай жоқ аласың деген сияқты. Иә, жоқ деп айтсаң жоқ аласың деген сияқты. Жақсы сөз жарым ырыс деп. Енді мынау жаңа көлікті белгілі бір мерзімге дейін, болмаса нақты бір жоспарды белгілі бір уақытқа дейін қойып қою, жалпы дұрыс па осы шариғатымызда? Өзің алдыңа бір жоспар, мақсат қойған сияқты бола ма негізі, әлде басқа ма? Жоспар бұл керек нәрсе. Керісінше былай талап етілетін нәрсе. Мысалы, көп елге танымал, мысалы, білеміз, мына Абдужаппар Сұлманов ағамыз бар. Ол кісі мына 17 жасында армандаған екен, қазіргі Сарыағаш медресесін осылай жасаймын, құрамын деп. Әлбетте алдынан сұрағаны бар, иә, әрекеті бар. Сол жоспарының нәтижесін 40 жылдан кейін көріп отыр. Иә, Орта Азия теңдесі жоқ, сонда бір мешет, иә, көлдің ортасында медресе ашылып отыр. Демек, ол жоспар керек. Мысалы, қазір адамдарды бір амбицияға немесе жақсы бір бағытқа итермелеп жүрген Марғұлан Сейсенбай ағамыз бар. Сол кісінің сөзіне сүйенсек, мына жайындағы жоспар әлбетте керек нәрсе. Жоспарсыз еш нәрсе болмайды. Мысалы, дініміздің бәрі жоспармен негізделеді. Иә, мысалы, қазір құптан намазы, ертең таң намазы деген сияқты өміріңді уақытыңды қадағалап жүресің. Мына дінімізде мына жаңалдегі екі адам екі нәрседен қапы қалады дейді ғой, денсаулық пен бос уақыттан. Сондықтан неге қапы қалады десе, осы жоспарсыздықтан қапы қалады екен. Ал енді жоспарлау ол жақсы нәрсе, бірақ сол жоспарыңның болатынын және кімнен күтесің, сол мәселе. Бәрі сондықтан дінде нәтижесін Алладан үміттену, Алладан күш қуат сұрау, таңертең кешкі зікірлер бар. Ол неге айтты пайғамбарымыз? Өйткені осы жоспарыма Аллам өзің нәсіп ет. Өйткені мынау дін ғұламалары айтады, адамның қаншалықты амбициясы мықты болмасын дейді, ол тағдырдың қамалын ала алмайды дейді. Яғни тағдыр деген нәрсе, мұсылман сенетін нәрсе, тағдыр ол Алланың бізге жазған маңдайымызға несі, бір жазбасы, оны ешкім өзгерте алмайды. Сондықтан тағдырымыз жақсы болуы үшін, иә, сондай бір алдағы болашаққа бір үмітіміз артуы үшін Алладан дұғамыз жақсы болу керек. Мына аффирмация дұға дедік қой, негізі аффирмацияның дұрыс көрінісі ол дұға. Дұға дейміз, ол қалай? Яғни пайғамбарымыз салысам айтады, мына дұға ғибадаттың жүрегі дейді. Яғни кез келген нәрсені Алладан үміт етуің. Алладан үміт етуге болады. Үмітің мына дұға демекші, дұға пайғамбарымыз да айтады. Сендер дұға жасағанда міндетті түрде қабыл болады деп жасаңдар дейді. Сеніңдер. Сеніңдер дейді. Яғни күмән болмасын дейді. Адамның жегені, ішкені адал болса, шарттары дұрыс болса, дұға қабыл болатын шарттары. Демек ол міндетті түрде қабыл болады екен. Пайғамбарымыз айтады, қабыл болғаны үш түрмен болады дейді. Сенің айтқаныңдай болуы мүмкін, әрдайым болуы мүмкін емес дейді. Мысалы, мен осыны қалаймын десең, Алла Тағала басқалай да беруі мүмкін дейді. Дұғаның қабыл болғаны не сенің сұрағаныңдай болады дейді. Немесе Алла Тағала сенің сол дұғаң үшін бір жамандықты сенен кетіреді дейді. Бәле қазан. Немесе ақыретке саған қор қылып алып қояды дейді. Сондықтан мұсылман осы аффирмацияның дұрыс көрінісі дұғаны дұрыс жасай білсе, осы керемет болады екен. Жақсы, түсінікті. Енді бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, рұқсат болса қосайық. Тыңдап тұрмыз, сіз тікелей эфирдесіз. Қандай сұрағыңыз бар? Уағалейкум. Уағалейкум ассалям.
визуализация ғой енді. Жақсы, түсінікті, рахмет сұрағыңызға, өте керемет, орынды сұрақ. Жалпы бұл сетевой маркетингті бірден біліп отқан шығарсыз, енді мен де біліп отырмын, сіздерге де мәлім ғой. Атын айтпай қояйық. Дегенмен, менің айналамдағы таныс көз көрген адамдардың біразының үйіне барсаң, төрінде кәдімгі ілініп тұрады ғой ол сурет. Көліктің де, үйдің де, басқаның да. Бұған не дейсіздер? Расымен орындалатын нәрсе ме осы? Армандар коллажы деп айтады ғой. Иә, армандар картасы дейді. Армандар картасы. Армандар картасы негізі енді адамға бәрібір сол әрекетке алып келеді ғой. Адамның жаңа қарағанда бір мотивация болады ғой, айтқанда. Әрине, бейсана сөйткен адамның жоспары ғой ол. Бейсанаға қалай біз жаңағыда бағдарлама береміз, соны орындауға тырысады. Өйткені біз оған әрекет жасау керекпіз. Бірақ енді бейсанада қарап отсаңыздар, мысалға сіздерге бір түсіндіріп кетейін де. Адамның санасы, мысалға адам мас күйінде қандай да бір басқа ауданда тұрса, мысалға өзінің үйіне бара алады, тіпті мас күйінде де. Бейсана арқылы барады. Сол сияқты ғой, біз жерде бейсанаға біз қалай барлық информацияларды, ақпараттарды бекітеміз, сол арқылы бізге көрсетіп тұрады. Егер осы аффирмация деп айтып жатады, жаңағыдай тілекті орындау, дұғаны орындау деген, оның барлығын осы бейсанаға толықтырған кезде адамға өзі көрсетіп тұрады. Былай жасау керек, былай жасау керек деп. Ал мына армандар коллажы осы бейсанаға бекітілген нәрселер, олар орындалуы мүмкін. Мүмкін дейсіз ғой. 50-50 ғой. 50-50, бірақ адамның өзінің әрекетіне қарай. Оны іліп қойып қарап отырғанда ешқандай өзгеріс болмайды. Оған арманда картасына қарап әрекет ететін адамдар да бар, не болмаса жай соған қарап, қызығып, о керемет екен деп қиялдап жүретін кісілер де бар. Сіздің пікіріңіз қандай болған армандар картасына? Сызып, тамның төріне іліп қойсақ? Әлбетте бұл себеп жағынан қарастыруымыз керек. Бұл нәрсені іліп қойып, адамның жайындағы бейсанасына айтылғандай жақсы әсер етіп жатса, мынау негізі мысалы Шәкәрім атамыз айтады ғой, сенің ойыңа сақ бол дейді. Ой сөзді тудырады. Сөзіңе сақ бол, сөз іс-әрекетті тудырады дейді. Іс-әрекетіңе сақ бол, ол адамның әдетін тудырады дейді. Әдетіңе сақ бол, ол сенің тағдырыңды шешеді дейді. Сондықтан ол ойдан басталады. Адам түзелуі, өзгеруі санасының өзгеруінен басталады. Енді санасын өзгеруге себепкер болатын нәрсені қолдануға болады. Иә, мына жайында жоқ демекші, пайғамбарымыз айтады, жоқ демеңдер дейді. Жоқ демеңдер дейді. Яғни жоқ сөзін дінде қолдану ұнамсыз. Иә, болмай тұр, басқа-басқа баламасын қолдан, бірақ жоқ сөзін қолданба дейді. Сонда мына сананы өзгертуге арналған бағыт-бағдар жақсы нәрсе. Бірақ сол біздің алтын қағидамыз дейміз, мына мұсылманшылықта барлық нәрсе Алланың тағдырымен болады. Алланың жаратуымен болады. Өзігінен еш нәрсе болмайды. Біз енді мұсылман ретінде өзігінен болады деп сенетіндерге біз қосылмаймыз. Ал енді аффирмацияны мұсылман жағынан қарайтын болсақ, осы жақсы ойға итермелейтін нәрсені істеуіне болады. Бірақ бұл осы іліп қоюым маған жаңағыдай машинаны алып береді, немесе үйді алып береді деп соған шектеліп қалуы, немесе түбегейлі Аллаға тәуекел ете алмауы, бұл адасушылық дейміз. Жақсы, енді түсінікті, қазір ораламыз, қайтадан бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Кеш жарық, тыңдап тұрмыз, қандай сұрағыңыз бар? Алло. Айта беріңіз, тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыз. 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 Айта беріңіз.
Жақсы, рахмет. Алла жеңілдігін берсін. Енді бізде тағы да бір хабарласқан көрерменіміз бар екен. Екінші телефон қосайық. Кеш жарық тыңдап тұрмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Алло, саламатсыздар. Саламатсыз. Айта беріңіз. Менің сұрағым мынандай, психолог ханымға. Сұрағым мынандай. Мен отбасымда бір проблема болды да, жолдасым маған көзіме түсіп салды деген. Енді сол мен отбасымды сақтап қалу үшін мен мынандай аффирмация жасадым. Енді телевизордан көрдім, ютуб арналарынан көріп, алладан сұрап, қағазға жазып, е алла, менің отбасым жақсы, тату тәтті, жолдасым адал, балаларым адал дегендей, сондай өзіме сондай аффирмациялар жасадым. Бірақ ол енді соншалықты ол не бере ма, нәтиже бере ма? Мен енді отбасымды сақтау үшін, бірақ балаларымның әкесі ғой дегендей, сондай мысалы алладан сұрап әрекет жасадым да. Қанша уақыт болды қағазға жазып қойғаныңызға? Қағазға жазғаныма 2 айдың көлемінде асты. Нәтиже бар ма? Нәтиже болғанда, нәтиже кішкене болса да шығып жатыр енді. Бар сияқты ма? Келеді дегендей. Звандайды, бұрын звандамайтын, сіздерге өтірік маған шын. Бізге де шын. Біз енді ол жерде ұят жоқ қой, ұят болса да айтайын. Жолдасымызбен біз түзе қатынасында 1 жылдың көлемінде болмай кеткен күндерінде болғансын. Содан мен осындай әрекеттер жасадым да, енді ұят емес, менде проблема болғаннан кейін айтып тұрмын да. Енді сіздер осы қандай не айта аласыздар көмек ретінде, мен отбасымды сақталып қалу үшін. Жақсы. Кейіпкер, сұрағыңыз бар? Сізге сұрағы бар екен енді. Сізге сұрағым бар, сіз жолдасыңызды кешірдіңіз бе толығымен? Әрине, енді балықтым үшін мен кешірдім. Жақсы, рахмет. Сұрағыңыз түсінікті, қазір енді жауап береміз. Бірінші көрерменіміздің жаңағы сауалы енді тақырыпқа бір сай келеді деп айта алмаймын. Дегенмен бір психологиялық жағынан қатты бір соққы алған сияқты. Әрине. Шариғи тұрғыда психолог мамандар боп бір қандай ақыл кеңес бересіздер? Бұл кісіде қазір бірінші кейіпкер, бірінші сұрақ беруші кісіде кәдімгідей ауыр сәт болып жатқан сияқты. Өйткені іштегі бір назы бар, өкпе назы бар деген сияқты. Сол жаңағыдай сәттермен жұмыс жасаса, сол мәселелермен жұмыс жасалып толығымен бітсе, ол сол нәрсе шығуы мүмкін. Бірақ ол өзін қолға алған дұрыс. Қолға алғанда осы жұмыс жасаса психологиялық жағынан, сосын өзін жақсылыққа үгіттесе, әрине дұрыс шығып кетеді. Психолог мамандарға жүгіну керек міндетті түрде. Сіз не дейсіз дәл осы тұста? Өз өзін жоғалтып алған кісі қатты қорқып қалған сияқты. Пайғамбарымызға бір сахаба, екінші бір сахабаны мен жақсы көремін деп айтады. Яғни сол сәрекеті, көркем мінезі, сол үшін жаңағыдай мен ол Алла үшін жақсы көремін деген кезде пайғамбарымыз айтқан екен, оны сен өзіңе айттың ба дейді. Сол кезде ол сахаба жоқ, айтқан жоқпын дейді. Онда айт сен дейді. Сондықтан мына отбасылық мәселеде сүйенгісі келген адамдар мүмкін сүйе бола алмай жатыр. Мұны соны жәлдегі не істеу, жөніне келтіру, айтып, бас қосып, соны жәлдегі ішіндегіні айту мәселесі айтылу керек деп ойлаймын. Сендер жақсы көремін, балаларымсыңдар деп, сондай өзінің сезімін білдіру деп ойлаймын. Екінші мәселе, мына бұл дүние алма кезек, бірде жақсы, бірде жаман, бірде қуанышты, бірде қайғылы. Сонда бір қиыншылық болып қалса,
Peygamberimiz ne namazga jığıladı ekin. Namazga jığılıp Allah'dan kömek tiledi. Ya dua kıladı. Ya Allah misal jayındagı ğalımdardın sözünü aytıp jatır qo, Allah men söylesu. Allah men söylesu deydi. Allah ya sırlasu. Sen kolun jayuun da şart emes deydi. Ya ya Allah osı jağdaydan dep sen işinde bir gül problemaŋdı Allah'a aytdı. Mana psikolog dep jatır qo, sonda mana eñ birinci jüzenu kerek bolğan ol Allah Taala deydi ta. Ya jüzenu kerek bolğan Allah Taala. Sosun jayında sebeplerin jasay jatat, biraq Allah Taalam osında qiyinçlıqta turmın. Özün mağan jeñildik bermesen, sen bir jaqsı jaqqa özgertpesen, men qolumdan hiç nerse keler emes dep Allah Taalağa tävekelin bildiru kerek. Sol kezde öte jeñildik alat. Al jaqın waqtta alat dep senemiz. Жақсы енді жаңағы көрерменіміз көріп отқан болса, Алла жеңілдігін берсін. Ең басты Құдайдан үміт үзбеңіз, жақсылық тілеңіз, дұға етіңіз, дұға мұсылманның қаруы дейді. Сондықтан да Құдай өміріңізді түбегейлі өзгертеді деген сенімдеміз әрине. Өзгертеді егер дұға етсеңіз, шынайы сұрасам. Енді екінші жаңа хабарласқан көрерменіміз бар ғой? Осы жерге қосып кетсем, иә. Алла Тағала барлығымызды қолдаушы, өздеріңіз білесіздер. Алладан дұға тілейді әр бір адам, шынайы тілейді, бірақ Алла Тағала әр бір адамды себепкер етіп жібереді. Мысалы, жаңағы бізді көріп отқан әйелдің өзі Құдайдан дұға жасаған болуы мүмкін, мысалы, оның есесіне, мысалы, қазір маңызды мәселені көріп отыр, мысалы, шешімін табу аздаған болса да, бір көрініс болды. Сол сияқты Құдай қандай да бір тілекті қабылдаған кезде пендесінен оған қандай да бір жолды көрсетеді, бірақ бір кей кезде адамдар депрессияға түсіп кеткеннің себебінен сол мүмкіндіктерді көре алмай жатады. Соны көрсету үшін осындай Құдай осындай психолог мамандарды жаңағыдай достарын солай жіберіп адамды кішкене шынайы өмірге алып келіп отырады. Яғни бір-біріне себеп қылады дейсіз ғой. Әрине, бір-біріне себеп етеді. Ол барлығымыз Алла Тағаладан тәуекел етіп дұға жасау керекпіз міндетті түрде. Екінші кезекте бұл әйел айтып отыр ғой, кешірім бердім деп. Осы аффирмация болсын, визуализация болсын, қандай да бір мәселелеріңіз немесе бір қандай да бір нәрсе орындалу үшін адам ішкі жан дүниесін тазартып алу керек. Мысалға мен де өзімнің клиенттеріммен жасаған кезде басында барлық өкпе ренішінен, бұрынғы мәселелерінен, психологиялық жарақаттармен жұмыс жасалғаннан кейін ғана осындай жақсы сөздер, армандары деген сияқты олар орнығады. Ал адамда жаңағыдай өкпе реніш, кешіре алмаушылық сияқты сезімдер болған кезде оған қалай тырысса да ол адамда жаңағыдай арманына жаңағы жақсы сөздерге орын болмайды. Бұл келіншектің айтып отқаны өзінің күйеуіне деген махаббаты, отбасын ойлап аздаған болса да өзінің кішкене өзінің фокус дейді ғой, өзінің назарын жақсы жаққа аударып отыр ғой. Ол да көмек, бірақ дегенмен де егер күйеуіне деген қарым-қатынасыңыз, күйеуіңізге деген жаңағыдай бәрібір де іште күмән қалса, ол нәрседен күйеуіңізбен ашық отырып сөйлесіп, уағдаласып, келісіп деген сияқты келесі кезекте қайталамауына солай дұрыстаған дұрыс, өйткені кезде адам олай сенім өзін сендіре беріп күйеуі өзгермесе де ол адамға ертең бір ауыр соққы алып келуі мүмкін. Сол жағында ойлаған дұрыс. Түсінікті. Енді бір ғана жауабымызбен екі бірдей көрерменіміздің сұрағына жауап бердік деп ойлаймын. Ең бастысы жаңағы жалғыз ғана айтатын нәрсеміз сол қағазға ғана жазып қоймай Құдайдан сұраңыз, дұға етіңіз, маңдайыңызды сәждеге қойып Аллаға жалбарыңыз, бәрі жақсы болады. Енді бізге хабарласқан екі бірдей көрерменіміз бар екен, тағы да студиямызға қосайық. Кеш жарық, тікелей эфирде сіздер, қандай сұрағыңыз бар? Мен имамнан сұрамақшы едім, мен жаманның бірі қалай кетуге болады? Жаман әдет. Менде жаман ой. Жаман ой. Қалай кетуге болады? Иә, жақсы, түсінікті. Енді келесі көрерменіміз қосайық. Сұрағыңыз түсінікті, рахмет. Қандай сұрағыңыз бар? Тыңдап тұрмыз. Менің сұрағым бар еді, қазір Исаған желісінде сүйсайғылым келіңіздер, сабаққа келіңіз. Соған білейік деп едім, сол қаншалықты дұрыс? Жақсы, иә, рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Енді қос көрерменіміздің сауалына бір қысқаша жауаппен қайырсақ, жаман ойдан қалай арылсам болады дейді. Енді жаман ой себебін білуіміз керек. Не ойлайтын дейсіз ғой? Мысалы, оның жоғарыда қарындасымыз айтқандай, мына жайындегі жастық кезде травмалар болып қалған болуы мүмкін. Ол бір нәрсе, яғни дұрыс емес тәрбие, дөрекілік әке-шешесінің, немесе қоршаған ортасының дөрекілігі, содан бір травма алып қалған болуы мүмкін. Оны әлбетте сол мамандарына, психологтарға қаралуы бір және өсиет етіледі.
Енді екінші мәселе жаман ой кейде денсаулықтан туындайды. Кейде мына жаңалдық мына медик мамандар айтып жатады. Почканың ауруы адамды қорқақтыққа апарады дейді. Иә? Сондықтан денсаулығында бір ақат бар ма, жоқ па, онда бір жақсы тексерілу керек. Ендігі нәрсе жаман ой діни руханият жағынан адамның күнәсі болса, жаман бір әдеттері болса, ол адамды жаман ойға итермелейді. Психикалық жаңалдық тұрақсыздыққа апарады. Сондықтан мына күнәдан мүмкін өзі жасырып істеп жүрген бір күнәсі болуы мүмкін. Оны енді ешкім кесіп айтпаймыз, бірақ өзі біледі, соны бір қадағалау керек. Екінші арылу үшін Аллаға деген жақсы ойды қалыптастыру керек. Бір жақсы бір сондай бір еңбектер оқу керек. Бір руханиды, руханиятын көтеретін. Содан кейін мына жаңалдағы зікір дейді. Мына Құран Кәрімде Алланы зікір етумен еске алумен дейді. Иә, жүректер орнығады дейді. Жүрек орныққан кезде жаман ой кетеді. Сондықтан кез келген зікірдің түрі бар. Аллаға мадақ айтамыз, Алла Тағаланы пәктейміз, иә, кешірім сұраймыз. Сондай бір ля илаха илляллах деп, субханаллах, алхамдулилля, салават айтуымыз мүмкін. Аллаһумма салли аля сайдина Мухаммад ва аля алих деп. Осы зікірлердің бірін өзіне ұнаған зікірдің бірін айтып жүрсе, иншалла осы жаман ойдан құтылады деп ойлаймыз. Жақсы, керемет түсінікті. Енді жаман ой дегеніміз адамның бұл қорқыныш ойлары болуы мүмкін. Ал қорыққан кезде ол Алла Тағалаға сенбеушілік. Аллаға сенсе адам қорықпайды, мысалы Аллаға тапсырып қояды барлық уайымын болсын, жаңағыдай қобалжып отқан болса Алла көмектеседі деген сияқты. Ол бір. Екінші кезекте жаман ой, бұл сіз қай уақытқа дейін ойлап жүрсіз? Мысалы үш айға дейін жаман ойыңыз сізге бір керемет, бір таңғажайып бір нәрсе сыйлады ма, сыйламады ма, өзіңізге анализ жасаңыз. Егер сыйламаған болса, әрі қарай ойлаудың де мағынасы жоқ, иә. Сол үшін ойлауды тоқтатудың бірнеше техникасын айтып өтсем, қолыңызға арнайы браслет аласыз осындай. Содан кейін сізде қандай да өзіңізбен келісім шартқа отырасыз. Мен бүгіннен бастап жаман ойымды тыяйын. Әрі қарай бұл менің өміріме ешқандай да әсері жоқ. Өзіңізбен келісім шартқа тұрасыз. Айтасыз, онда бүгіннен бастап ойламаймын. Қандай да бір сәтте адамның миында ол подсознание деп жатады ғой, жаңағы бейсанамызға жазылып қалған ғой, мен сондай, мен мындаймын, мынадай жаман жағдайлар болуы мүмкін деген сияқты. Сол нәрсе бекітіліп қойғаннан кейін енді оны біз жақсы жаққа ауыстыру керекпіз. Сондай кезекте сіздің келісім шартыңыз есіңізде, негативті ойлар туындаған кезде сол жақтағы браслетіңізді оң жаққа ауыстырасыз. Болды, мен жақсы нәрселерді айтуым керек деп. Немесе қағазға барлық негативті ойларыңызды жазасыз да, оны позитивті ойларға ауыстырасыз. Үшінші тапсырма бұл жаңа барлық ойларыңызды ойша визуально түрде шегеге іліп қойдым деп таңертең ілесіз. Сіздің жұмыстарыңыз қарқынды жүруіне әсер етеді, өйткені сіз күні бойы 24 сағат бойы жаман ойлайтын болсаңыз, сіздің қолыңыз да жүрмейді, энергияңыз да болмайды. Сол үшін сіз шеге келіп қойыңыз, кешке қарай егер сол ой керек болса қайтып киіп аласыз деген сияқты ғой. Сол сияқты өзіңіздің ойыңызды өзіңіз басқара аласыз, ол өзіңіздің қолыңызда. Сол үшін күнделікті егер сіздің жаман ойыңыз мазалай беретін болса, міндетті түрде өзіңізге күнтізбе жасап қойыңыз. Так, сағат 8-ден 9-ға дейін мынадай жұмыс жасаймын, 9-дан 10-ға дейін былай жасаймын. Мүлдем уақыт болмаған жағдайда ойлануға адамда жұмыс істеген кезде адамның неше түрлі ойларды, жағымсыз ойларды ойлауға уақыты да болмайды. Егер сіз қазір көп ойланып, жаман ойлап жүрген болсаңыз, сіз үйде ойланып отырып, түк жасамай отырғаныңыздың себебі. Жақсы, түсінікті. Енді бұл сұраққа да ағамыз жақсы жауап берді деп ойлаймын. Екінші көрерменіміздің сұрағы тікелей енді өзіңізге қатысы болып тұр ғой. Жалпы бір ауыз сөзбен айтыңызшы, осы бір тағы ғылым деді ма, қандай деді жаңағы, фэншуй деді. Фэншуй. Иә. Фэншуй жаңағы неге ұқсас қой, тасбақаны қойып байып кетем, құрбақаны қойып байып кетем деген сияқты. Ол да бір мотивация адамға, бірақ енді сол тасбақа адамдар байытып жүр деп ойламаймын. Және сисай деді ма, қандай ғылым түрі деді? Сисай, да, сисай. Бұл жаңағы санға қатысты мәселе ғой, нумерология. Нумерология, сисай, қазір енді көбісі сол нумерологияға сенеді. Ол да бір мен өзім жалпы, ол да бір ғылым деп айтады ғой, бірақ сонда да адамның ол өзіне де байланысты. Егер сол нумерологиядағы сандарды оқып алып, ол осы менің өмірім дейтін болса, ол өзі сенгеннен кейін соның өміріне тартады.
Ал онун көмөгүнсүздө өзү жумуш жасоуна болот тикелей өмүр менен. Бул жерде жанагы сан адамдын тагдырына асир этет деп сени го бул жерде, э? Сандар менен. Негизи осу шариатыбызда эмне деди? Бир ауыз сөз менен коротундуласаңыз дал осу тагырыпта. Бизде мисалы мына Казакстан мусулмандар диний башкармасынын фатва кезет сайты бар. Осындай сурак-жооптар, фатвалар, нумерология жайында фатва чыккан. Бул жайындагы шариатыбыз түбегейли каршы нерсе. Кутталмаган нерсе адамдын сенимин ауытқып жіберетін нәрсе. Яғни тағдырын санға байлап қояды ғой. Иә. Адамның өміріне тікелей сан әсер етеді деп ойлайды. Мен осы бір жақсы мысал айтып кетейін. Пайғамбарымыз айтады, дінде жамандыққа жору жоқ дейді. Жамандыққа жору жоқ, керісінше жақсылыққа жору бар дейді. Сондықтан мына жаңалдегі жақсылыққа жоритын нәрсе болса, нумерология емес, жалпы өміріңде жақсылыққа жору. Бірақ жаңағы нумерологияда осындай болады екен деп өміріңді санға байлап қою, ол санның Алла, ол да Алланың жаратқаны. Сондықтан бәрі Алланың қолында деп төбегейлі сену мұсылманның парызы. Жақсы, түсінікті. Енді бізге WhatsApp желісінен де сұрақтар көптеп келіп түсіп жатыр. Солардың бір-екеуін оқып беріп өтейін. Жалпы біздің тікелей эфиріміздің негізгі басты мақсаты осы көрермендерімізбен тікелей байланысу, олардың сұрақтарына, сауалдарына жауап беру болғандықтан жаңа телефонды да WhatsApp желісінде қосып жатырмыз. Былай дейді, психолог ханымға дейді сұрағым. Гипноз арқылы емдейтін психотерапевтке бару дұрыс па? Гипноз арқылы. Оған не дейсіз? Қысқаша жауап берсеңіз. Жаңа айтып өткенім, сол бейсананы гипноз арқылы, самовнушение, өзіне сендіру арқылы барлығы сол, барлығы кіреді гипноз арқылы. Яғни бұның аса қатты бір әсері жоқ. Ол гипноздың негізі гипноздың кері әсері де болуы мүмкін. Сол үшін оны бармас бұрын адам шынайы ойланып алу керек. Ол гипноз не үшін қажет, сол сұрақ керек ол адамға. Жақсы, түсінікті. Енді сізді сұрап жатыр, қай мешітте істейді екен дейді көрермендеріміз. Мен Фатима мешітінің айып имам, осы Алматы қаласы бойынша пәтуаға жауапты маман болам. Жақсы, түсінікті. Енді келесі сұрақ, дін қызметкеріне сұрағым. Үйде жануардың, яғни жылқының суреті тұрса, бола ма? Кейбіреуі болады дейді, кейбіреуі болмайды дейді. Біздің енді мына Ханафи мазхабында сурет ілініп тұрса, жалпы үйде болуы, шкафта болуы, немесе бір жабық жерде болуы оқасы жоқ. Әлі бірақ ілініп тұрғаны бізде құпталмайды. Мынау сызылған суреттер. Иә? Фотоға енді ғалымдарымыз айтады, бұрын кезде болмаған нәрсе, жаңа болған нәрсе фото шариғат қайшы болмаса болады дейді. Шариғат бұрынғы пайғамбарымыздың сөздеріне қатысы жоқ дейді. Бірақ сызылған суреттерде бізде ол тыйым бар. Сызылған суреттерде тыйым бар. Жанды нәрселердің жаңағы сызылған суреттері ғой, иә. Енді көрерменіміз тағы да тіпті сізді де қос мамандарымызды сұрап жатыр. Сәлеметсіз бе? Қай мекеменің психолог маманы екен білуге бола ма? Түркістан облысынан, Түркістан қаласынан жазып жатыр және де психолог ханның номерін бере аласыздар ма? Қалай хабарлассақ болады деп көп көрерменіміз жазып жатыр. Енді құрметті көрермендер, психолог маманымыз осы Алматы қаласында Ұлмекен Сәндібекқызы деп әлеуметтік желіге жазсаңыздар шығады, алдын ала жазылып хабарласып барыңыздар, әйтпесе өзіміз де кейде хабарласып ала алмай жатамыз. Енді келесі сұрағымыз, ештеңе қызық емес, ешкіммен сөйлескім де келмейді, не істесем болады? Алматы қаласынан. Енді ол өмірден түңілген, үмітін үзген түңілген адам, немесе үміті бір сынып, жаңағы сондай сағы сынып қалған адам ғой. Сондықтан ол адам көбінесе осындай сағы сынатын жағдай өзіне өзі сеніп кетуі. Бәрін мен істеймін, мен қолымнан келеді, ойына сүйеніп кетуі. Жоғарыда айтылғандай. Сондықтан мына лампаны шығарған кезде мыңыншы рет сәтті тәжірибе болған дейді. Мыңыншы ретке дейін қаншама тәжірибелер болмай қалған дейді. Сәтсіздікке ұшыраған. Егер сен сәтсіздікті өміріңнің баспалдағы деп білмесең, онда сен өмірде бақытсыз болып кетесің. Сәтсіздік сенің өміріңді жаңағы жоғарыға итермелейтін баспалдағы. Ол сәтсіздік сол Алланың жіберген сынағы саған. Алла Тағала сені қалай қабылдайды екен деп сынайды. Сондықтан Алла Тағаланың сынағына көну, иә, және соған сәтсіздікке төтеп беру мұсылманның міндеті. Адамның жаңағы тіпті адамзаттың міндеті десек те болады. Сондықтан ол санасын өзгерту керек. Жақсы, енді
Мына Абайдың бір өлеңі бар ғой, өзіңе сен өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап дейтін. Осыны көп адамдардан ұстанады екен, өзіңе сен дегенде енді бір қате ұғымда түсінеді ғой. Жалпы бұл жерде бірінші Аллаға жаңа өзіңіз айтқандай тәуекел етіп, одан кейін өзіңнің жаңа білімің мен еңбегің мен әрекет етіп шық деген мәселе ғой енді. Көрермендерімізге түсініксіз болып қалмас үшін айтып жатқаным. Енді сөз соңында бір қысқаша қорытты айтайықшы. Бағдарламамыздың да аяқталуына аздаған уақыттар қалды. Сол себепті бір қысқа нұсқа көрермендерімізге түсінікті тілде аффирмация жайында бір тағы кеңес беріп өтейік. Аффирмация деп басқа деп айта бермей, адам өзінің рухани жағынан байытса, эмоциялық интеллектісін байытып, өзіне әрекет жасаса, өмірін өзгертуге өзі құлшынып, өзі әрекет жасайтын болса, психологиялық өзімен жұмыс жасайтын болса, орындалмайтын арман болмайды, қол жетпейтін байлық болмайды. Сол үшін әр кезекте өзімен айналысқан дұрыс, ішкі ресурсты дамытқан дұрыс ең бастысы. Жақсы. Аффирмация ол кемісті жоба десек те болады. Оның толық жобасы ол дұға. Сен Аллаға тағы дұға қылып, иә, пайғамбарымыз айтқандай, өлмейтіндей өмір сүруің. Мың жылдыққа жоспар қыл, иә. Сондай бір ұрпақтарды ойла, өз басыңды ойламай, елді ойла. Алла Тағаланың алдына қайтарыңды ойла. Сондықтан мына осы нәрсе болған кезде, иә, себебін жасап тәуекел еткен кезде және Аллаға дұға қылған кезде мына аффирмация дұрыс көрініске енеді, сол дұрыс көрініске келеді. Жақсы, енді түсінікті. Біздің бағдарламамыз осымен өз мәресіне жетті. Алтын уақыттарыңызды бөліп арнайы шақыртуымызды қабыл алып келгендеріңізге үлкен алғыс білдіреміз. Алдағы уақытта да бір осындай қызықты әрі өзекті бір тақырыптарды қозғаймыз деген ойдамын. Қозғаймыз деп айтпен аффирмация болып қалған шығар, қозғаймыз деген ойдамын Алла қаласа. Енді сіздердің сөздеріңізге алып қосарым жоқ. Енді көрермендеріміздің арасында бір аффирмацияға сенетін, әлі де сол ғылыммен айналысатын көрермен болса, онда сізге айтамыз, бос арманның жетегінде қиялдап жүре бермей, әрекет етіңіз, ісіңізді Аллаға тәуекел етіп тапсырып жұмыс жасаңыз. Сонда жоқ нәрсе сізде ойша емес, шынайы түрде бар болады, пайда болады. Біз сіздермен қоштаспаймыз, құрметті көрермен, келесі кездескенше аман сау болыңыздар дейміз.